91-де ел тосқан түрде келетін мүлде жайдарлы. Сол жылы бірақ әдеттен жырақ көрінді шынық айбарлы. Тоңдырды мені, тоңдырды сені, желтоқсан желі ызғарлы. Желтоқсанның қанды суық ызғары қалың әскер қазағымды қорлады. Тәуелсіздікті қолдаған жастардың отан үшін табандары тозбады. Тұңғыш тәуелсіз ел дүниеге келді. Егеменде ел болудың белгісі, басқа жұртпен тең жұлдызы, тең күші. Қуан қазақ, күн туды қуанатын, әдеп деді арманды әуелгі үміт, кекете алмас қазақты жау ел күліп. Тәуелсіздік туындай биік еңсен, кетті бүгін келмеске тәуелділік. Көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты, өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті, дін нашарлап, хал арам боп, қарағым, енді жату жарамасты.